Баршаңызға сәлем. Бүгін біз сіздермен ойдың уақыт айдарында адам өміріндегі ең жұмбақ құбылыстардың бірі уақытты сезіну туралы сөйлесеміз. Уақытты бәріміз бірдей өлшейміз, бірақ оны әрқайсымыз әртүрлі сеземіз. Уақыт қызық нәрсе. Физикада ол тұрақты, секундтаме үшін ол бір қалып тағады. Бірақ адамның ішкі әлемінде уақыт кейде тоқтап қалғандай, кейде зуылдағандай өтеді. Бұл біздің көңіл-күйімізге, эмоциямызға, шабытқа, тіпті өміріміздегі оқиғаларға байланысты өзгереді. Яғни бүгінгі эпизодтың мақсаты уақыттың субъективті ішкі қабылдау арқылы сезілетін табиғатын түсіндіру, эмоция мен көңіл-күйдің уақытқа әсерін талдау және ең бастысы әрбір тыңдарманды өмірдің әр сәтін шынайы сезінуге шақыру. Біздің негізгі идеямыз өте қарапайым, бірақ терең. Уақыт физикалық тұрғыда тұрақты, бірақ оны қалай қабылдайтынымыз өз қолымызда. Яғни уақытты тоқтата алмаймыз, бірақ уақытты сезінуімізді өзгерте аламыз. Сен байқадың ба? Бақытты сәттерде уақыт көзі ашып жұмғанша өте шығады. Ал күткен кезде, мысалы емтихан балын, автобус не такси келуін күтсең, 1 минут 1 сағатқа тең сияқты. Психологияда бұл құбылысты түсіндіретін теориялар бар. Адам эмоциясы жоғары болғанда ми ақпаратты тез өңдейді. Сол кезде уақыт жеделдейді. Ал ішіміз пысқан кезде немесе қобалжығанда ми жаңа ақпарат аз қабылдайды, уақыт созылып кетеді. Яғни уақыт эмоцияның айнасы сияқты. Дәл солай. Біз ішкі күйімізден қашып құтыла алмаймыз. Уақыт біздің ішкі әлеміміздің өлшемі. Жарайды, уақытты сезіну туралы айттық, бірақ бір сұрақ бар. Шабыт қай уақытта келеді? Неге біреулер түнде өнімді, ал біреулер таңертең жақсы жұмыс істейді? Бұл адамның биологиялық ырғағына байланысты. Кейбіреулер жаворонок, яғни таңертең жұмыс істегенді жақсы көреді. Олар үшін таңға ауадай сергек уақыт жоқ. Бірақ кейбір адамдар шабыт түнде ашылады. Түн тыныш, ой жинақталып, айналадағы дыбыстар басылып, ішкі әлем сөйлей бастайды. Мен мысалы түнгі адаммын. Түнгі 1-2-де ойым ашылып, идеялар өзінен өзі келе береді. Күндіз керісінше бәрі алаңдатады. Мен керісінше таңғы адаммын. Таңда кофе ішіп отырып ойлану мен үшін ең шабытты сәт. Сондықтан шабыттың дұрыс уақыты деген болмайды. Әр адамның өз уақыты бар. Ғалымдар уақытты сезіну адамның жасына да байланысты дейді. Балалар үшін 1 жыл өте ұзақ кезең. Мектепте 1 жыл өтпей қойғандай көрінеді. Ал ересек адамдар үшін 1 жыл тіпті байқалмай өтеді. Себебі бала үшін әр күн жаңа тәжірибе. Ал ересектерде күндер бір-біріне ұқсап кетуі мүмкін. Сол үшін уақыт қысқарады. Егер бір нәрсені алғаш рет жасасаң, мидың белсенділігі артады. Сондықтан ол сәт ұзақ сақталады. Осы себептен саяхаттағы күндер ұзақ болып көрінеді. Бұл дегеніміз өміріміз жылдам өтіп кетпес үшін жаңа нәрсе жасап отыру керек деген сөз ғой. Жаңа эмоциялар, жаңа ұзартылған уақыт. Кейде біз асығып өмір сүреміз. Бір істен екінші іске өте береміз. Бірақ уақыттың мәні асықпай, сол сәтті сезінуде. Кейде тоқтап, терең тыныстап, өмірдің дыбысын тыңдау керек сияқты. Адам бір сәтке буын босатып, мен дәл қазір не сезіп тұрмын деп ойлағанда ғана уақыт шынайы сезіледі. Бүгінгі эпизодты аяқтай отырып, бір маңызды ойды қайта атап өткім келеді. Уақыт өтпейді, біз өтеміз. Сол себептен әр сәттің, әр тыныстың, әр секундтың өз құндылығы бар. Уақытты тоқтату мүмкін емес, бірақ оны қалай сезінеміз? Қалай қабылдап, қалай мән беретініміз толықтай өз қолымызда. Уақыт көзге көрінбейтін, бірақ әр қашан жанымызда жүретін жұмбақ серік. Ол бізге ештеңені уәде етпейді, бірақ соның өзінде бізге ең қымбат нәрсені өмірді сыйлап отыр. Сондықтан уақытты сезіну, оның ағысына мән беру үлкен өнер. Бұл өнерге адам бір күнде үйренбейді. Ол сабырдан, байқағыштықтан, ішкі тыныштықтан туындайды. Шабыт, эмоция, сезім барлығы да уақытпен тығыз байланысты. Шабыт кейде күтпеген жерде пайда болады. Кейде ұзақ үнсіздіктің ортасынан шығады. Бірақ ол ешқашан жоғалып кетпейді. Тек өз уақытында келеді. Сол үшін өзіңізді тыңдаңыз, асықпаңыз, ішкі күйіңізге назар аударыңыз. Өміріміздегі әрбір сәт қайталанбайтын мүмкіндік. Кейде біз оны байқамай өткізіп аламыз. Кейде бағалаймыз, кейде елемейміз. Бірақ уақыттың табиғаты сондай. Ол тоқтамайды, өзгере береді. Бізді де өзгертеді.
Сондықтан өмірді тым асығыс емес, бірақ саналы түрде өткізу ең дұрыс жол. Әр таңда оянғанда, әр кеште тынышталған сәтте өзіңізге бір сұрақ қойыңыз. Мен бүгін уақытты сезіндім бе? Мен бүгін өзіме жақын бір нәрсе жасадым ба? Егер жауап «я» болса, уақыт тек бос өтіп қойған жоқ. Ол сіздің өміріңіздің байытты деген сөз. Бүгінгі подкаст сізге аздап тыныштық, ой салатын сәттер шабыт берсе, біз мақсатымыз орындалды. Уақыт бізге қарсы емес, бізбен бірге ағып жатқанын сезіну өмірді жеңілдетеді, мәнді етеді. Өміріңізді өз ритміңізбен, өз қалауыңызбен, өз сезімдеріңізге сүйеніп жалғастыра беріңіз. Әр сәттің қадірін біліп, өз уақыттарыңызды әдемі етіп өткізуге тырысыңыз. Келесі эпизодта кездескенше уақыттарыңыз мәнді, ойларыңыз тұнық болсын.